Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгін 25 шілде, обед уақытысы. И міне, ауа райы не көрсетіп тұр бізде? Түркістанда 42 градус, Шымкентте 40 градус. Енді мына Африканы көрейікші. Африканың дәл ортасын алайық. Міне, мысалға, Африканың дәл ортасы, Центральная Африканская Республика дейді. Міне, 24, 23, 22 градус көрсетіп тұр. Сахараны көрейікші. Сахараның өзі, міне, 30 градус, 29 градус көрсетіп тұр, 32 градус. Неге бұндай? Мына Нигер дейді. Нигердің өзінде 27 градус. Сонда біздің Шымкентіміз Африкадан ыстық болғаны ма? Неге бұндай? Неге осындай бізде ыстық болып жатыр? Міне, Шымкент 40 градус, Түркістан 42.